баяғыдан түсінбей жүрген бір нәрсе болғанда, короче, кішкене жағдайы бар адамдар, жағдайы төмен адамдар түсінбейді, никак түсінбейді. Сол жаңа ғана ойыма келді. Ана қазақта сөз бар ғой, бір күн ашыққаннан 40 күн ақыл сұрама дейді. Соның жаңа бір научный нәрсесін тауып алдым да, видеосын. Соны көрдім. Мәселе мынандай дейді. Мысалы, әр адамның бір базовый потребности болады да. Содан ол базовый потребность жабылмаса, мысалы финансовый, ол ары қарай дамымайды. Хоть соған өкімет қанша программа ойлап тапсын, білім беретін программалар бәрі бекер кетеді да. Ең бірінші базовый потребностьін жабу керек екен. Мысалы, Кореямен салыстырсаң, Кореяда ең қарапайым қара жұмысшылар бар ғой, солардың алатын жалақысының жартысы бүкіл базовый потребность жабады. Қалғаны ары қарай дамуына, қыдыруына сол кезде бәрі дұрыс болады екен. Енді қарап отырмын, біздің үкімет те солай істесе, әркімнің базовый потребностьін жабу керек та, соған жұмыс істеу керек. Басқа ешқандай программа, анау мынау деген бәрін алып тастау керек. Бет алып расход жасамай. Сол кезде халық өзінен өзі дамиды. Әйтпесе сен оны қанша білім бер, жаңағы базовый расход жабылмай, ол дамымайды ол мемлекет. Бізге мына орта тапты көтереміз, средний, малый, средний бизнес дейді ғой. Соларды көтеру үшін ең бірінші жаңағы базовый нені жабу керек. Бұл ойдан алып айтылып тұрған әңгіме емес. Бұл кәдімгідей Канадада 20 жыл эксперимент жасалған нәрсе екен. Жаңағы халыққа күнделікті бытовой расходтар болады, соның бәрін жауап беріп отырған. Одан кейін жаңағы эксперимент біткен кезде жаңағы адамдар өздерінен өздері білімді болып, бәр жағынан өздері дамыған. Қазір мен көремін, мысалы, осы қоғамда жаңағыдай адамдар бар ғой, как будто бір шілтер бар сияқты да, перде бар сияқты. Мысалы, мынандай жоғары шыққан адамдар, төменде жүрді, қарапайым адамдар. Содан кішкене көтерілген адамдар, төмендегілерді көрмейді, түсінбейді, никак. Мына жерде бір перде бар сияқты. Ал мыналар мынаны түсіну үшін, жоғары шығу үшін, бұларға жаңағы базовый нәрсені жабу керек. Ал бізде Қазақстанда қалай? Мына базовый нәрсе әрең жауып жүр да, бұның жартысын ғана жауып жүр жалақысын. Содан бұл қоғам дамымайды никогда. Ары қарай көтерілмейді. Былай шығып кеткендердің, оны кезінде енді әртүрлі, ес саусақ бірдей емес қой, әртүрлі жағдайлар болады, соның арқасында көтерілген. Бұлардың кезінде жаңағы базовый нәрсесін жауап берген біреулер болады, сөйтіп әртүрлі жағдай болады. Содан олар шығып алады. И мыналарға да, мыналарға ренжіп қажеті жоқ. Өйткені бұл заңдылық, бұлар бұны көрмейді, түсінбейді никак. Даже бір семьяда сондайлар болады да, біреу айтады да, мысалы, постоянно аэропортта бәр жерде қарасаң, адамдар қыдырып жүр, түгел жерде, ресторандарда тойлап сөйтіп жүр дейді. Оның ортасы жүрген жер жаңағыны көреді, ол сондай шешім қабылдайды. Солай екен біздің Қазақстан дамып кетті. Ал олай жүргендер аз, саусақпен санарлық қой. Былай қарасаң бір 10% шығар. Сол айтайын деген. Ана видеоны қазір бөлісіп қойдым. Репост жасап қойдым. Көріңдер. Бір ирландец па соның айтқан TED-тағы.